Мінекей, санаулы сағаттардан кейін барыс жылы табалдырғымыздан аттағал тұр. Жаңа жылдан не күтеміз? Тарихқа үлсек, барыс ауыртпалығы да, жақсылығы да аралас жыл деп есептеледі екен. Бірақ тарихшылар бұл жылдары үлкен апаттар мен соғыстар болмаған айтады. Ал санса өгейлер мен жылдышылар барыстың өже тәкаппар өздігінен өзгелерге шабуыл жасамайтын жануар екенін мысалға келтіреді. Барыстың болмысы қандай, келер жыл кімдерге жайлы болады. Тілшіміз Шынар Асанқызы мамандармен сөйлесіп, алдағы жылға азгем болжам жасап қайтты. Талицаның жасы 5-те. Шымкент зообағына Ресейдің Пермь қаласынан жеткізіліпті. Таудың ұшар басында өмір сүретін қар барысы торда тұрса да тәкаппарлығын жоғалтпаған. Алшаң басып жүр. Салмақты, сұсты, бірақ өздігінен ешкімге айбат шекпейді екен. Бұл мінезі қазаққа келіңкірейді дейді күтушілері. Тіпті тамаққа деген талғамы да қазаққа ұқсас. Күнделікті 3-4 килограмм ет береміз. Зообақты басқа аңдармен салыстырғанда өте ерекше күтім қажет етеді. Қар барысы таулы аймақтарда өмір сүргендіктен табиғатта біз күн салқынды өте жақсы көреді. Жазды күндері тек қана күн азаңы таңда немесе кешке қарай шығып серуендеуге шығады. Ал қысты күндері көбінесе далада мекен етеді. Нумерологтар келесі баршылын айтулы датамен тұспа-тұс келіп отыр дейді. Өйткені екі санының үш рет қайталануының өзіндік мәні бар. Нумерологияда әр санның өзінің беретін мағынасы мәні бар. Яғни бір саны болса, онда ол әр нәрсенің бастамасы. Ал екі санына келетін болсақ, ол бізге энергия беретін сан, өзгерістер жылы. Сондықтан 2022 жылы бізде екі саны бір емес үшеу болғандықтан, бұл жылы энергия көп, энергетикасы мықты жыл болайын деп тұр. Сондықтан 21 жылы алдарыңызға қойған мақсаттарыңыз, жоспарларыңызды 22 жылы осы мақсаттарды іске асырып, нәтижесін көруге болады. Тарихқа үлсек баршылының қайғайсы да өзінің елеулі естелігін қалдырған. Мәселен, 1926 жылы Қазақ АКСР-ның конституциясы қабылданды. 1938 жылы репрессия шарықтау шегіне жетсе, 1950 жылы оның үшінші толқыны басталды. 1962 жылы Қазақ өз жерінде азшылыққа айналып, халықтың саны небәрі 29%-ті көрсетті. 1974 жылы Әбдіжәміл Нұрпейісовтің атақты «Қанмен-тер» трилогиясы мемлекеттік сыйлыққа ие болды. Ал 86 жыл әйгілі желтоқсан оқиғасымен есте қалды. 1998 жылы тәуелсіз Қазақстан ұлт тарихына басымдық беріп, бұл жылды халық бірлігі мен ұлттық тарих жылы деп атады. Ал 2010 жылы Қазақстан Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық етіп Астана саммитін өткізді. Тарихты зерделеп жүрген мамандар бар жылдары халқымыз үшін қолайсыз оқиғалар аса көп болмағанын айтады. Барыс жылы ол тыныш жыл болып есептелінеді қазақ тарихында. Көп ірі ондай оқиғалар көп болмаған, бірақ дегенмен де барыс жылы бір үлкен дүмпудің алдындағы тыныш жыл болып есептелінеді. Барыс жануары сонау ежелгі түркі дәуірінен, сақтар дәуірінен қасиетті жануар болып есептелінеді. Егер сіз байқасаңыз, мына ежелгі сақ патшалары барыспен бірге бейнеленеді. Қанатты барыс болсын, сондықтан да барыс ол біздің ең ежелгі төтендеріміздің бірі. Қазақша жыл санау бойынша жаңа жыл наурыздың 21-де кіреді, бірақ әлем елдері пайдаланып жүрген күн түзбе бойынша барыс жылын келді деп санай беруге болады. Жалпы қазақ барысты жайсыз жылдардың қатарына қоспаған, керісінше бұл жануардың біз үшін идеологиялық мәні зор, өйткені Қазақстан 2030 жылға дейін Орталық Азия барысына айналады және өзге дамушы елдерге үлгі болады деген мақсатымыз бар. Шынар Асанқызы, Қанат Еңсебаев, Нұрсұлтан Мұхамеджан, қорытынды жаңалықтар.